Тбилиси арқылы барып Грузияның ең арғы батыс бетінде Зугдиди деген қала бар. Сол қалаға барып сол жерде бір жаңа дивизия құралып жатыр екен. Горно-стрелковый дивизия дейді. Тау атқыш дивизиялары. Соған барып мен дивизияның барлаушылар қатарына ендім. Мына осы тұста немістер бүкіл солтүстік Кавказды алып болып, енді Кавказдың тауынан асып, Қара теңіздің жағасына жетуге әрекет жасап жатқан. 51 шыңның түбінен шың бар, ең биік шың еді Кавказдың. Өздерінің соған дайындалған дивизиясы атын Эдельвейс деп қойған. Сол дивизиясын шығарып, олар уже жаңағы Эльбрустың түбіне келген кезде жаңағы біздің дивизияны соған қарсы қойды. Тойтарыс беруге. Биіктік тауларды сөздегі тұратын адамдар Грузияның құрамында, бірақ өздері грузин емес, Сван деп аталады. Ауданның аты Сванетия. Сөздерде қаңтарға дейін тойтарыс беріп тұрдықтағы немістерді Кавказ тауынан асырмадық. Сосын олар кейін уже шегіне бастады. Жаңағы Кубаннан бізді айдап отырып пароходқа тиеп Геленджик деген қаладан апарып түсірді. Геленджик қаласы Новороссийскийдің үлкен қала бар портовой қара деңіз жағасында. Соның шығыс жағында. Соған түсіріп, біз уже жаңағы дивизиямыз баяғы даңқ шыққан 20-шы армияның составында енді. Баяғы командующий генерал-лейтенант Лиселидзе, начальник главного политического управления, генерал-майор Брежнев. Орналасып болғасын дивизия екіге қарап бөлініп, сол жақтағылар жаңағы неде Новороссийск жағында олар әлгі малый земля кәдімгі соған қарап шабуыл жасады. Біздер таудың үстіне орналасқан Новороссийскийдің шығыс жағындағы таулардың барын босата Кубаға шықтық. Содан Кубаның жерлерін босата соғыса жүріп. Солдатсыз ғой өзі? Солдатпын, барлаушымын разведчик өзі. Сонымен мен сол жылы ауыз айында 43 жыл. Бірінші рет жаңағы барлаушы болып жүріп, ерлік үшін заты бағу деген медаль бөлінді, марапатталды. Содан біз әлде Кубаның арзағында, Қара теңіздің жағасында
орналасқан Таманский полуостров деген жер бар. Соны босатып, я, немістерді арман Қырымға асырып тастадық. Керченский пролив дейді. Азов деңізі келіп, Қара деңізге құяды. Соны пролив дейді. Оның иені 4,5 шақырым. Бергі бетімен алғырады. Аржағына өтізіп тастап, сөздерді біраз деп алып, сондағы әскерлер қайтадан дайындалып жатыр енді. Енді Қырымға десантпен түсу керек дейді. Нақ сол кезде мен дивизияның штабына шақырып алып, осындай бізге екі орын келді. Ленинградский военно-политический училище. Командир дивизия, генерал-майор Лисинов деген кісі, ой шақырып алып сөйлесіп отыр менімен. Соны біз сені ұйғардық. Мені білет, дивизияның разведчикпін мені, талай өзінің алдында болып. Ол кісінің тапсырмасын алып, соны орындап сөйтіп жүрген ғой. Соған жіберейтіп отырмыз, сен қалай қарайсың деп. Сосын мен айттым, жолдас генерал, сіздің сеніңізге рахмет, бірақ мен мектепке, әлгі училищеге барғым келмейді дедім. Неменеге? Онда барғасын офицер болам, офицер болғасын. Әскердің қатарында қалып қойу керек, мен әскер қатарында қалып мен соғыс аяқ алғасын дедім. Сөйтіп сынок деді. Ол сол кезде осал елулердің сынок деді. Ол училище деді. Керемет училище. Қазір ол эвакуациямен Иваново облысының Шуедегі қаласында тұр. Иә. Сен қолда деді, кратко срочный программамен оқисың деп сөйледі. Сөйтіп өйтіп жүргенде бір жыл шамасы өтіп қалуы мүмкін. А может там и война кончится, ты же молодой, деп айтқаны. Енді әкеңнің сөзін айтып отыр ғой енді, одан артық не айтады? Сосын хорошо, товарищ генерал, я согласен с вами, спасибо. Дереу майлауына апармит етіп, садың училищеге барып, сонда оқып жүрдік. Жаңағы Шүйедегі қалада. Сосын әлгі көктемде Ленинградты қоршаудан босатты ғой блокададан. Сосын үшінші өзінің қолына көшіп барды Ленинградқа. Сөйтіп мен ол үшіншісіні лейтенант атағымен офицер болып 42 айында 44-ші бітіріп алып үшінші рет байдаға қарап қайтадан аттандым. Содан мен екінші Беларусь фронтының құрамындағы 365-ші қызыл туылы Александр Суворов орденді Карачев атты дивизияға. Атқыштар батальонының комсоры болды. Комсор Кстрелков батальоны.